Сәлеметсіздер ме, әріптестер! Бүгін сіздерге Face Swapper деп аталатын жасанды интеллектіні көрсеткім келіп отыр. Бұл жасанды интеллектпен сіз кез келген аватарды жасай аласыз, яғни кез келген суретке өзіңіздің бейнеңізді қоя аласыз. Ендеше, ең алдымен Яндекске немесе Google поискқа кіріп, Face Swapper AI онлайн деп жазамыз. Ең бірінші шыққан осы сайтқа кіреміз. Бұл жерде сіздер тіркелулеріңізге болады, осы батырманы басып, Google аккаунттарыңызбен. Мен сіздерге қазір қалай жасау керектігін көрсетемін. Мына бірінші тұрған суретке сіздер өздеріңіздің суреттеріңізді қойып аласыздар. Тілді ауыстырып алуға болады. Орыс тіліне аударып алып, түсініктірек болады. Міне, мына жерге сіздер бірінші өздеріңіздің фотоларыңызды қоясыздар. Төменге кез келген суретті қоясыздар, яғни аватарларыңызды. Мен мысалы осы суретті қойып көргім келіп отыр. Енді төменге түсіп, загрузка и запуск дегенді басамыз және күтетін боламыз. Мысалы, жасанды интеллектпен кез келген бір сурет жасап алып, аватарды осында алып келіп қоюыңызға болады. Және өзіңіздің бейнеңізді қойған аватарды жасанды интеллект арқылы сөйлетіп, видео жасай аласыздар. Қазір міне біздің жұмысымыз жасалып жатыр. Дайын болғаннан кейін бізде мұнда скачать деген батырма шығады. Өздеріңізге жүктеп ала аласыздар. Мысалы, міне менің суретім осы қыздың орнына шығып тұр. Скачать деп жүктеп аламын. Болды, сіздің загрузки бөліміңізде сурет сақталынып тұратын болады. Міне, осындай көптеген жасанды интеллектке қатысты видеоларды мен өзімнің YouTube каналыма салатын боламын. Міндетті түрде тіркеліп алыңыздар және алда осы жасанды интеллектпен жұмыс жасайтын барлық платформа сайттармен бөлісетін боламын. Баршаңызға сәттілік, тіркелуді ұмытпаңыздар.